медицина колледжінің студенттері оқуға құштар жобасының аясында тәлімгер не оқиды тақырыбын таңдап алдық біздің студенттер. Және де ол жерде менің оқыған кітабым Әзілхан Нұршайықовтың «Махаббат қызық мол жылдар» кітабын оқыдым. Ол кітап маған есімен ұнады. Ол жердегі соғыс кезіндегі келген сарбаздың махаббаты жайында айтылған. Ол жерде тек қана махаббат жайында емес, ол жаңа оқу орнындағы қыздардың әдемілігі, шаш өрімдері, қыздардың білімділігі туралы жайында жазылған. Ол жаңағы Меңтай мен Ерболдың махаббаты туралы, екеуінің бір-біріне деген соншалықты адал махаббаты туралы жазылған. Қаншама қиындықтардан өтіп, қосылмаса да екеуінің балалары танысып, балалары арқылы махаббаттары жанданады. Жаңағы сол туралы жазылған сол кітапты мен сіздерге ұсынамын, оқыңыздар. Менің оқыған кітабым «Мен және ақша» кітабы. Бұл жерде адам қалай жетістікке жетуге болатындығы, қалай баюға болатындығы айтылған. Яғни бұнда айтылатын керекті жерлері, біз ақшаға тәуелді болмауымыз керек. Яғни ақша бізге тәуелді болмайды. Өйткені біз ақшаға тәуелді болсақ, біз деген ішіп жегенімізден ақша өзімізден артылмайды. Егер қанша анаға ақша тапсақ, миллиондап тапсақ та, біз ақшаға тәуелді болсақ, егер ол ақшаны біз қолдана алмасақ, біз ешқашан жетістікке жетпейміз. Сол бір орында тоқтап қаламыз. Сондықтан да бізге бұндай кітаптың қазақтарымызға ақшаны ұстауды оны жаңағы дұрыс жерлерге қолдануды үйрену одан кейін көптеген жаңағындай осындай жетістікке жеткен көптеген тұлғалардың кітаптарын оқып немесе сондай адамдармен көп сөйлесу туралы айтып кеткен сондықтан да егер де сіз бай болғыңыз келсе мен сізге осы кітапты оқуға және де абай атамыздың осы романға деген ұшына ойлаған әдетте құдай ау қайда сол жолы махаббат қазақ мол жолы ақырын ақырын шегініп алыстап кетті ау құрбан.